Мәжіліс 2014-2016 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заң жобасына парламент сенаты енгізген өзгерістер мен толықтыруларды мақұлдады. Сенат 65 түзету енгізген. Заң жобасын жоғары палатада қарастыру барысында 2014 жылға жалпы сомасы 51 миллиард 320 миллион теңге қаражат қайта үлестірілуі қарастырылған. Осы қаражат әлеуметтік маңызды жобаларға бағытталған. Олар бизнестің жол картасы 2020 және 2012-2020 жылдарға арналған моноқалаларды дамыту бағдарламалары, сумен және газбен қамтамасыз ету нысандарын салу, жергілікті маңызы бар автожолдарды күрделі жөндеу, мектепке дейінгі мекемелерді салу және басқалары. Енгізген түзетулер 2014-2016 жылдарға арналған республикалық бюджеттің негізгі өлшемдерін өзгертпейді.